Сәлем баршаңызға, сіздерге ерекше дәмді болатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге соңына дейін қараңыздар. Толық нұсқасы видеоның астында жазылған. Тауығымыздың төс етін алып, осылай кесіп шығамыз. Кесіп болғаннан кейін мен осылай үстіне ұн сеуіп, ұнға немесе аунатып алуға да болады. Және жұмыртқамызға батырып, қызып тұрған майымызға екі жағын әбден қуырып шығамыз. Осылай екі жағын әбден қуырып аламыз. Баклажанымызды осылай кесіп аламыз. Немесе төртбұрыштап кесуге де болады. Кесіп болғаннан кейін кукурузный крахмалымызды үстіне сеуіп, бәрін араластырып шығамыз. Қызып тұрған майымызға қуырып шығамыз баклажанымызды. Екі жағын әбден қуырғаннан кейін сладкий перецімізді осылай турап шығамыз. Оны да кішкене қызып тұрған майымызда қуырып аламыз жұмсақ болу үшін. Бізге осындай сельдерей қажет. Сельдерейді осылай турап шығамыз. Одан кейін салатный листімізді де осылай төртбұрыштап турап шығамыз. Черри помидоры қажет. Черри помидорын ортасынан бөлуге де болады, бөлмеуге де болады. Жаңағы салаттың құрамдарын бәрін біріктіріп шығамыз. Баклажан, черри, піскен сладкий переціміз салып, және тауығымызды, сельдерейімізді, салатный листімізді салып араластырамыз. Осы салаттың дәмін келтіретін осы арой деген соус. Осыны құйып араластырамыз. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер, қонақтарыңызға ұнайды деген сенімдемін. Менімен бірге соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кеттіңіздер. Ас болсын, сау болыңыздар.